Қайырлы кеш, құрметті көрермен. Эфирде сіздермен саудалаңы бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Диас Оразов. КСЕ индексі екі сауда сессиясының қатар 0.6% жоғарылап 2378 пунктке теңесті. Индекс қоржындағы жарты акция бағасы жасыл сызықта саудаланды. Өсудің негізгі драйвері Қазминералдың қарапайым акциялары болды. Бір акциясының құны 3.6% жоғарылап 2280 теңгені құрады. Қазминералдың акциялары 23 маусымдағы сауда күнінің жабылу қорытындысы бойынша 0.8% өсіп, бір акция үшін 483 пенсов немесе 24 маусымдағы ұлттық банктің ресми бағамы бойынша 2416 теңгеге құнына жетті. Сонымен қатар, жергілікті нарықтағы акция құны бүгінгі күні 20 күндік жылжымалы орташадан жоғары деңгейде тіркелді. Қаржы нарығына келетін болсақ, бүгінгі қаржы нарығының ставкасы теңгелік өтімділікке деген шағын сұранысқа байланысты төмендеуін жалғастырды. Мемлекеттік құнды қағаздармен жасалған бір күндік репо операциясының табыстылығы 3% пунктке еніп, жылдық ставкасы 8.2% құрады. Ал бір күндік доллар своптары 20% пунктке төмендеп, жылдық ставкасы 8.4%-ға тең болды. Теңгелік өтімділікті тартудың жалпы көлемі бір күнге 219 миллиард теңгені құрайды. Бұл өткен сауда сессиясымен салыстырғанда 35%-ға төмен. Бүгінгі сауда қорытындысы бойынша ақш долларының ресми бағамы 25 сенге арзандап 401 теңге 51 теңге тұрақтады. Нұрсұлтан қаласының уақыты бойынша сағат 17:00 шамасында биржалық орташа бағам 401 теңге 53 теңге тұрақтады. Жалпы сауда көлемі 54% артып, 81 миллион ақш долларын құрайды. Ақшта мұнай қоры бойынша күтпеген деректерден кейін мұнай бағасының артынан сәрсенбі күні теңге де арзандай түсті. Ақш мұнай институтының соңғы мәліметтері бойынша Құрама Штаттардағы қара алтынның қоры 19 маусымда аяқталған апта ішінде 1.7 миллион баррельге, демек жалпы көлемі 545 миллион дейін өсті. Дегенмен осы орайда S&P Global Platts сарапшылары елдегі қордың бір аптада 100 мың баррельге төмендеуін күтіп отыр. Нұрсұлтан қаласының уақыты бойынша сағат 15:30 шамасында Brent маркалы тамыз айлық мұнай бағасы 41 доллар 95 сент деңгейінде саудалануда. Бұл көрсеткіш өткен сауда сессиясымен салыстырғанда 1.6% төмен. Бүгін Ресей Федерациясындағы мереке күніне байланысты кәседе Ресей рублімен сауда жүргізілген жоқ. Ал Қытай валютасының бағамы 4 тиынға артып, 56 теңге 85 тиынды құрады. Сіздермен эфирде болған саудалаңы бағдарламасы келесі кездескенше сау болыңыздар.